Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданының шаруалары бір жылдың ішінде мемлекеттен қолдау ретінде 800 миллион теңге алған. Субсидия және жеңілдетілген несиелер түріндегі бұл қаражат ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативтерін дамытуға, бордақылау кешендерін тұрғызып, асыл тұқымды мал жаңа техника сатып алуға жұмсалған. Аудан халқын таза ауыз сумен қамту көрсеткіші де артып келеді. Қарағаштық Дәурен Оқасұлы 10 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысады. 10 шақты ауыл тұрғынын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бұрын бос жатқан мына ғимаратты өз күшімен жөндеп, бордақы алаңына айналдырды. Ал мемлекет мақсат айқын азаматқа 10 миллион теңге несие берген. Оған 100 бас ірі қара сатып алыпты. Қыстан қысылмай шығу үшін жем шөбінде дайындап қойған. Мемлекеттік бағдарламаның бәрінде тиімді жақсы пайдаланып отырмыз. Жеңілдіктер көп. Мына сыбағада бағдарламасымен 20-20 бағдарламасымен несиелер алдық. Қазагрофинанс арқылы техникамызды 80%-ға жаңарттық. Болашақта енді осыны ары қаратай дамыту, тағы да мына техникалардан жеңілдіктер болып жатқан соң тағы да бір екі техниканы жоспарлап отырмыз. Ауыл шаруашылық өндіріс кооперативін аштық ауданда бірінші болып. Қазір сол кооператив 9 бас асыл тұқымды бұқа келді. Қазір шаруашылықтан 4 шаруашылық бірігіп отыр, жеке адамдар қосылып отыр, 73 адам болды мүшелері. Саусақ бірікпей, ине ілікпейтін әйгөздіктер жақсы түсініп келеді. Жалпы аудан бойынша 8 кооператив ашылған. Оған 38 шаруа қожалығы мен 600 тұрғын біріккен. Ал атқарушы билік өкілдері әлеуметтік мәселелердің оң шешіліп келе жатқанын айтады. Аягөз ауданы таза сумен қамтамасыз ету жөнінде жалпы 83% халқы сумен қамтамасыз етілген. Енді қалған тағы да 9 ауылдық мекенге жобалық сметалық құжаттамалары жасалып жатыр. Үш жоба келесі жылға кіріп отыр. Соныменен біз енді алдымыздағы 4-5 жылдың ішінде судың тапшылығы және сумен қамтамасыз ету мәселесінің толығымен шешіледі деп отырмыз. Келесі жылы ауданда жаңа 2 мектептің құрылысы да басталады. Яғни 3 ауысымды білім ордаларының мәселесі де түбегейлі шешілмек. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданынан хабар 24.